Көксерке. Барқын деген мыңғырған бір бай болыпты. Төрт түлік малында санап көрмеген сасық бай екен. Сонша малы бола тұра үстіне өңді киім кимеген, бұрын көрмегендер байдың өзін малшы деп жаза баса да беріпті. Ұзатлап барып өлген қарындасынан бір ұл жиен қалады, оны әрі жиен әрі бал етіп өсіреді. Мал түлігі болған соң-ақ оны қой шығып, қой соңына салатта қояды. Қойды баға-баға әлгі жетімектің жасы 20-ға толады. Атында тырбың атандырады. Ана сүтін еміп өспеген нәресте бойшаң болмай тапал боп өскендігінен атанған ат болса керек. Бойшағын болғанмен ойшағын өспепті. Керемет сыбызғышы өлең жыр үйлестіруі шебер өссе керек. Қойларын ерте өрістетіп тойындырып, түскі дамылда жартасты ағашты жерге жусатып, қой ешкі сауып, қорықтық жасап ішіп, тойған соң біраз сыбызғы тартып, өзді ұйықтап, тынығып алуға жантаяды екен. Бірде күн бұлттанып келе жатқанын көрседі. Қорықтыққа тойып алған тырбың ұйықтап қалады. Бұл жолы ұзақ ұйықтап кетіп, күн шатыр-шұтыр етіп, күркірегенде ғана бас көтерсе, қойлар тым-тырақай үріккен екен. Демнің арасында нөсер құйып кетіп, тырбың бір жартас астында паналап отырады. Бір сыпыра нөсерлетіп барып, жауын басылады, аяқ киімі шылқ-шылқ етіп жүрсе де, топ-топ боп үркіп кеткен қойларын жинап жүргенде, күнді батуға айналады. Түскен жай тасынан бірнеше ағаштарда айқыш-ұйқыш жығылып жатқанын көреді. Қойларын қораға айдап әкелгенде, өмірінде малын санап көрмеген Барқынбай қойларын түстеп жіберіп, көк серкесі жоқ екенін байқайды. Көк серке қайда дейді ол тырбыққа. Бағанағы қалың нөсер алдында жасын жасынап, жай түсіп, қойлар топ-топ болып үрке жөнелді. Нөсер басылғасын әрең дегенде осы қойларды жинастырып айдап келді. Тек сол көк серке бастаған бір топ қой жай түсіп жайрадым деп ойлаймын дегенде Барқынбай барқырақ қоя беріпті. Үргеннің аузынан шіріген сөз шыға тайтып тұрған жорамалын қарашы, мына аузына қан толғырдың деп тепсініп келе жатқан байға тырып қойшы. Жайтасы өзімді де жайрата жаздады. Көк серкең өзімнен артық па, жайраса жайрап қалғанда дейді. Мәсаған жайрасың деп қамшының астына алады қойшыны. Мал ашуы жан ашуы дегендей ұрып қол талғасын. Көк серке малымның құты еді. Ол жайрағанша сен жайра. Малым аман тұрса, сендейлердің талайы кеп қойшы болады. Бар да іздеп тауып көк серкенің өліксесін болса да әкел деп бай жүріп кетеді. Тырбық қойшыға жанашырлық істегендей бұлт ыдырап, аспан айығып, ай сәулесін жер бетіне мол сеуіп тұра қалады. Үсті басы су, аяғы шылқыған, қарны аш үріккен қойларды қосам деп жүріп әбден шаршаған тырбық қойшы күндіз қой жайған тауға қайта үрлейді. Ілгері басқан аяғы кері кетіп, тау басына әзір шығып, демін алған соң әр іздейді, бер іздейді. Я өлі, я тірі қой көзге түспейді. Әбден титықтап бір жерге отырғанда қойындағы сыбызғысы есіне түседі. Сон тартқанда көк серке қасына келіп тыңдап, қашан сыбызғы тыңғанша шөпті жұлып жемейді. Күйісті қайруын тоқтататын сыбызғыны аласап, құрай көк серке, тауда қалған көк серке, жасыл жаснамай жай түсіп, өлдің бәлде көк серке. Нөсер тамбас жартасқа ендің бәлде көк серке, пана болар бір қуыс көрдің бәлде көк серке. Бір дыбысты сау болсаң, берсең нетет көк серке, қойлар дертіп соңынан, келсең нетет көк серке деп сыбызғына сарнатып отырғанда, маңырап келе жатқан көк серкенің даусын құлағы шалады. Сыбызғысын тоқтатып жан-жағына қарайды. Таулы жер кедір бұдырсыз бола ма, көріне қоймайды. Қозылақ саулықтардың маңырауларынан бір топ қой келе жатқанын сезеді. Әлден уақытта көк серке бастаған бір қора қой келе жатқаны анық көрінеді. Тырбық өзіне, барар жерім, басар тауым жоқ. Осы қойларды айдап әкетіп, балдай батырсам, судай сіңірсем, еңбегімде төленер еді. Байдан кегім қайтар еді деп, саулықтарды сауып, отты жағып, қорықтық піскенше үсті басын кептіреді. Қорықтығын ішіп, әлденіп алған соң, малжанды байдың қойларын одан әрі айдап ала жөнеледі. Сөйтіп, одан осылай кегін алады.